сәлеметсіздер ме, құрметті білімгерлер. Бүгінгі біздің сабағымыздың тақырыбы мүдделер туралы түсінік. Сонымен қатар біз сабағымызды бастамас бұрын біз сабағымыздың мақсатына назар аударайық. Біздің сабағымыздың мақсаты білім алушыларды интерьер туралы түсініктерін ашу. Яғни бүгінгі сабақта мен сіздерге интерьер туралы толық ақпарат беруге тырысамын. Интерьер дегеніміз ол пәтердің белгілі бір ретпен қалыптастырылған әрі сәндеп жабдықталған ішкі кеңістігі. Пәтер интерьерін қалыптастыруда оның сәулеттік шешімі және де құрылыс жабдықтары, бөлменің саны мен өзара ыңғайластырып, олардың көлемі мен габариттері, терезе мен есіктің, үй жолдарын, радиаторлар мен жапсарланып жасалатын шкафтардың, санитарлық аспаптардың, асханадағы ыдыс аяқ жуатын орындар мен газ не болмаса электр плиталардың және тағы да басқа үйге қажетті заттардың орналасуы елеулі рөл атқарады. Пәтер интерьері тұрмыстық аспаптардан, машиналар мен жарық түстердің құралдардан және де жиһаздардан құралады. Интерьерді жабдықтаудың қажетті шарттары ол қолайлық пен әсемдік. Интерьердің барлық элементтері өзара әдемі үйлесуі, ал интерьер бүтіндей алғанда бір-бірімен толықтырып көз тартарлық әсем болуы тиіс. Пәтерді жаңа жабдықтарда үйде қандай да заттар қажет, олар қай жерге және де қалай орналасуы, әшекейі мен түсі, бөлменің жаңағы әшекей болуы мен орнын өзгерту өзгертпеуі туралы мәліметтің алдын ала ойластыру керек. Яғни біз интерьерді орналастырмас бұрын, интерьерді қағаз бетіне түсірмес бұрын жаңағы еске түсіретін, есте сақтайтын қағидалардың бірі бұл бөлменің ішіне жарық қалай түседі, терезені біз қай жаққа қоямыз. Осындай жаңағы ұсақ түйектердің барлықтарына біз назар аударуымыз керекпіз. Бөлмеге қойылатын шкафтан бастап жерге төселетін кілемге дейін назар аударуымыз керек. Себебі біз бөлмеге терезені жаңағы дұрыс орналастыруымыз керек. Терезеден бізге жарық түседі, иә, бөлмеге. Бөлменің ішіне жарық дұрыс түсу қажет. Жарық пен көлеңке бір-бірімен дұрыс орналасуы керек. Және де жарық түскен кезде бізде бөлме ішінде ауа кеңістігі пайда болады. Соның барлығы бізде дұрыс орналасу керек. Біз жаңағы ауыш форматталып, рамкамызды жаңағы өзіміздің қажетті күнделікті талапқа сай салып жүрген рамкамызды сақ, қалай болса солай интерьерді қағаз бетіне орналастыра алмаймыз. Біз ең алдымен интерьерді орналастыру үшін жаңағы оның кеңістігін тауып алуымыз керек. Бөлменің өлшемдерін, әр заттың өлшемдерін, тіпті бөлменің ішінде тұратын жаңағы үстелдің өлшеміне дейін біз барлықтарын ойластыруымыз керек. Себебі интерьерді салғаннан кейін интерьер дегеніміз бөлменің іші ғой. Бөлменің ішінде жайлылық болу керек, ауа кеңістігі болу керек сонымен қатар. Және де үйлесімділік болу керек. Біз жаңа бөлменің ішін интерьер дейтін болсақ, бөлменің сыртқы көрінісін, үйдің сыртқы көрінісін біз экстерьер деп атаймыз. Қазір мен сіздерге интерьердің жаңағы іріктеліп алған 1-2-3 қана түрін көрсетейін. Негізінде интерьердің түрлері өте көп. Қазір сіздерге ұсынылып отырған бұл грек стилі. Назар аударсаңыздар, алдыларыңызда жаңа картинка бар. Бұл жерде бізде грек елінен қалған, қалыптасқан жаңағы мүсіндер тұр. Және де бізде мына интерьердің ішінде, бөлменің ішінде, иә, бір көзге қатты жаңағы назар аударып түсіретіндей бір қызыл, сары немесе жасыл түс жоқ. Бұл бізде грек стилі болғандықтан ашық, сор, сондай жаңағы тыныш түстермен орындалған грек стилінің сыры өзі осыда болып табылады. Сонымен қатар бұл жерде бізде жаңағы мәрмәрден жасалған геометриялық фигуралар жаңағы және де әшекейлермен бірге бағандар және де сондай бір
грек елін еске түсіретін акценттер көптеп қолданылады. Сондықтан да бұл бізде жаңағы грек стилі деп аталады. Және де екінші менің ұсынғым келіп отқан интерьердің түрі, ол қазіргі заманғы басымдық жайлылық пен жаңа технологиялар. Яғни бұл жерде бізде бұл интерьерде өте көп деген материалдар қолданылған, геометриялық десеңіздер геометриялық, классикалық үлгі десеңіз классикалық үлгі. Бұл жерде жаңа қатып қалған бір тәртіп жоқ. Алдында ұсынып отқандай, мысалға бізде грек стилінде тек қана ақ сұр түстер қолданатын болса, ал қазіргі міне заманғы бізде интерьер стилінде әр түрлі түстер қолданылған, бірақ та бұл жерде ескере кететін жағдай, түстер бір-бірімен өз үйлесімділік сақтап тұр. Яғни түстер бір-бірімен үйлесуде. Интерьер орындауда тағы да бір көңіл аударатын зат ол түстердің үйлесімділігі. Мен сіздерге алдыңғы сабақтарда біз түстер туралы өткен кезде, жаңа ахроматикалық, хроматикалық түстер туралы өттік, иә. Және де сол кезде мен сіздерге түстердің үйлесімділігі, яғни қай түспен қай түс сәйкес келеді, қай түспен қай түсті бір-біріне үйлестіруге болатыны жайлы мен сіздерге жаңағы видеоролик жіберген болатынмын. Ол сіздерде бар, сіздердің қолдарыңызда тұр. Және де мені алдыңғы сатыда ғана сіздерге айтып өткендей, аралас техника дедім, иә. Соның бірі мені қазір алдыларыңызға ұсынып отырмын. Мен аралас техникада орналасқан интерьер. Бұл бізде жаңағы бұл жерде классика, империя, заманауи, барокко элементтері қолданылған. Бұл жерде жаңағы сондай жан-жақты ізденіс жұмыстарын жүргізе отырып, сонымен қатар соларды бір-бірімен үйлестіре интерьер құрастырған. Интерьер орналастыруда тағы да айтылатын нәрсе ол бөлменің өлшемдері. Бізге өте маңызды бөлменің өлшемдері. Және де терезеден түсетін жарық, не болмаса жаңағы шамдардан түсетін жарық көлеңке. Осының бәрін біз интерьер орындайтын кезде осының бәрін ескере отыруымыз қажет. Және де интерьер орындаған кезде бөлмеде жаңағы аралас техникаласын орналастырамын деп, не болса соны мысалға қаптатып бір үйлестік жоқ болса, онда ол интерьер бізде дұрыс шықпайды, дұрыс болмайды. Сонымен қатар интерьерде аралас материалды қолданған кезде әр адам өзін шектей білу керек. Мысалға жаңағы жан жақты ізденіс жұмыстарын жүргізген кезде де сондай бір көзге түсетін заттарды көптеп қолданбау керек. Бізде интерьер орындаған кезде шамамен бір бөлігіне ғана бір назар аударатын зат қоссаңыздар жеткілікті. Қалғанын жаңағы біз тыныш күйде жаңағы қалған элементтердің бәрі көзге аса түспейтін сондай бір ахроматикалық түстерді қолданған күннің өзінде де жаңағы қатты қанық түстер қолданбайтындай етіп ойластыру қажет. Және де осы кезде мен сіздерге айтқым келетін тағы да бір стиль түрі, бұл бізде эко интерьер стилі деп аталады. Бізде қазір жаңағы искусственный гүл, ағаш дейміз ғой, солар өте көп деп келеді, иә. Ал бұл бөлме стилінде, интерьерінде, бұл бөлмеде бізде барлығы табиғи. Мына картинаға назар аударатын болсаңыздар, жаңағы өсіп тұрған өсімдіктер де табиғи. Мына жерде қолданып тұрған ағаштар да, қабырғада ілініп тұрған бізде жаңағы қабырғамызда ілініп тұр ғой жасыл газон секілді. Ол да бізде барлығы табиғи эко интерьер стилінде, стилінің ерекшелігінің өзі сонда, онда тек қана тірі заттар қолданылады. Яғни искусственный өлі заттар деген мүлдем жоқ. Сонымен қатар мен сіздерге қазір жаңа жеке чаттарыңызға бір бейне жіберемін. Ол интерьерді қалай толық дұрыс орналастыру жайлы видеоролик. Ол видеороликта интерьерді қалай дұрыс орналастыру туралы сызбалармен сіздерге көрсетеді. Яғни қателерді интерьер орнында да қателерді жібермеу үшін мен сіздерге сол видеоны жіберемін. Және де сіздерге берілетін тапсырма.
интерьердің түрлеріне жаңағы ізденіс жұмыстарын жүргізу. Мен сіздерге жоғарыда айтып өткендей, интерьердің мен сіздерге бірнеше ғана түрлерін ұсынып отырмын, иә. Енді қалған түрлерін әр білімгер маған интерьердің 2-3 түрінен ізденіс жұмыстарын жүргізіп, кері байланысқа шықсаңыздар. Сонымен қатар екінші тапсырма түстерге шолу жасау. Бағана айтып өткендей, сіздерде түстердің үйлесімі бар, иә. Сіздер мысалға әр білімгер өзі біледі қандай интерьерді алады. Қағаз бетіне интерьер орналастырардың алдында біз бірінші ең алдымен эскизін орындаймыз, иә. Сол эскизді орындап болғаннан кейін барлығымыз түстерге көшеміз, иә. Яғни жұмысты түспен орындаймыз. Енді екінші тапсырманың жаңағы басты міндеті сіздер маған интерьерді қандай түсте орындайсыздар және де қандай түстермен үйлестіресіздер. Соны маған жіберсеңіздер, мен жаңағы көріп, тексеріп, қателеріңіз болса жөндеп жіберемін. Және де болашақта интерьерді салып, бояп тастағаннан кейін жаңа оны түзету өте қиын болады. Сол себептен A4 форматқа, кішкентай ғана форматқа сіздер өздеріңіздің салатын интерьерлеріңіздің үйлесетін түстерін маған бояп сызып жіберсеңіздер. Үшінші тапсырма сіздерге интерьерді дұрыс орналастыру. Бағана мен сіздерге жоғарыда айтып өткендей видеоролик жіберем дедім ғой. Сол видеороликта жаңағы бөлменің қуысына дейін қалай дұрыс сызу керек екені көрсетілген. Сол видеоға қарай отырып өздеріңіз интерьердің эскизін сызасыздар. Соған байланысты жаңағы үшінші тапсырма интерьерді дұрыс орналастырыңыздар. Және де бұл жерде үшінші тапсырмаға назар аударсаңыздар, интерьерді дұрыс орналастырғандарыңызға байланысты мен сіздерді болашақта бағалаймын. Сонымен қатар осы орындайтын сіздердің тапсырмаларыңыз ол жаңағы ауыш форматқа интерьерді орналастырасыздар. Яғни әр білімгер өзі біледі қандай интерьер сайды. Мысалға ас бөлменің бе, жоқ әлде қонақ бөлменің бе, әркімнің өз еркінде қандай интерьер жасаңыздар да. Тек қана бұл жерде ескере кететін жағдай интерьерді қағаз бетіне дұрыс орналастыру және де түстерге ізденіс жұмыстарын дұрыс жүргізу. Мен сіздердің осы жұмыстарыңызды осы жаңа жоғарыда айтылған нәрселер заттар бойынша бағалаймын. Және де сонымен қатар интерьердің эскизін орындарда сіздерге тапсырма емес, бұл жаңа қойылатын талап. Карандашты бізде карандаштар твердо мягкий мягкий болып бөлінеді, иә. Сіздер жаңағы интерьердің эскизін твердо мягкий карандашмен орындаңыздар. Себебі кейін сіздер түстерге көшкен кезде, түстермен жұмыс орындаған кезде егер де мягкий карандашпен жұмыс орындайтын болсаңыздар, онда ол сіздермен жаңағы түстермен жұмыс жасаған кезде кедергі келтіруі әбден мүмкін. Сол үшін сіздерге сіздер жаңа твердо мягкий карандашмен жұмыс орындау керексіздер. Мен сіздерге жаңа осы маған жұмыстарыңызды орындап патонусқа саласыздар. Патонусқа салғаннан кейін мен сіздерді міне мынандай екі қағида бойынша бағалаймын. Егер де тағы да сұрақтарыңыз болатын болса, біздің жеке чатымыз бар, соған жазсаңыздар болады. Және де қазір мен жіберетін видеоны толық көріңіздер.